Баршаңызға ассалаумалейкум. Қайырлы күн достар. Сіздермен бірге Тәтті Тізім каналы. Бүгін мен сіздерге осындай керемет, өте дәмді болып шығатын кекстің рецебімен бөлісетін боламын. Құрметтілерім, әдеттегідей менің Айзере қызым жеп болып бағасын беретін болады. Ал енді бастаймыз. Бисмилля деп. Ең алдымен 2 жұмыртқамызды таза тызымызға жарып аламыз. Және де оны миксермен немесе видеода көріп тұрғаныңыздай осындай венчикпенен араластыра берсеңіздер де болады. Ал енді оның үстіне құмшекерімізді саламыз және оны тағы да жақсылап араластыратын боламыз. Осылайша енді үстіне ақ майымызды құямыз. Бір келкі болғанша араластырамыз. Енді үстіне жылы сүтімізді құямыз. Құрметті көрермендер, егер де менің видеом ұнап жатса, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Себебі сіздердің пікірлеріңіз мен үшін өте маңызды. Дәл осы кексті сіздер қалай жасайсыздар? Сол рецептпен бөлісе отырыңыздар, құрметті көрермендер. Және де осы қазақша каналға өз қолдауларыңызды көрсете отырыңыздар. Мінекей достар, кексіміздің қамыры да дайын болып қалды. Енді осылайша қасықпенен алып, қалыбымызды жақындатып, біртіндеп абайлап құйып шығатын боламыз. Мінекей біздің кекстеріміз де дайын болды. Қаласаңыздар капкейке жасасаңыздар болады. Үстіне крем жағып, әдемілеп, дастарханға сәндеп қоюға болады. Ал енді дәмін көретін боламыз.